енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ руслан ердинаевтың ісіне қатысты жаңа дерек бірыңғай зейнетақы жинақтаушы қорының бұрынғы төрағасы салымшылардың ақшасын талан таражға салып қана қоймай орынбасары дабыр медетбековпен біргіп миллионда пара да алыпты ұлттық қауіпсіздік комитеті ауызбастырықтың не үшін және кімнен алынғанын әзірге айтпай отыр белгілісі заңды белден басқан экс төраға мен орынбасарына қатысты тағы бірнеше бап бойынша қылмыстық іс қозғалған жалпы зейнетақы қоры ісіне қатысты тағы үш адамның шатылып жатқанын айта кетейік олар қордың бұрынғы басқарма басшысы мұса бахтов бузгул ауру мен алатау мұнай алтын компанияларының экс басшылары азат найзағарин мен бақытжан кенжебеков барлығы қордағы бақандай 5 миллиард теңгені өзара бөлісіп алды деп тергеліп жатыр